Қазақстандық теннисшілердің Уимблдон турнирінде қанша табыс тапқаны белгілі болды. Федерацияның баспасөз қызметінің ақпаратынша жекелей сында ширек финалға дейін жеткен Елена Рыбакина 194 миллион теңгеден астам қаржыға қол жеткізді. Жарыстың төртінші айналымынан аса алмаған Александр Бублик 118 миллион теңгеге ие болса, Юлия Путинцева жекелей және жұптық сынның алғашқы айналымында өнер көрсеткені үшін барлығы 35 миллион теңгені олжалаған.